Бүгін Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаева өзі түскен атышулы бешбармақ бейнеклипіне қатысты біздің арнаға мәлімдеме жасады. Ғаламторда бірер күн бұрын пайда болған мына бейнебаянда Қазақтың ұлттық тағамы жайлы ән шырқалады. Онда рэперлардан бөлек Роза Рымбаева және оның ұлы Әли Оқапов пен Нұрлан Абдуллин де бар. Бірақ туындының көпшілікке жол тартқаны сол-ақ еді, сынның астында қалды. Әлеуметтік желілерде әншіге назын білдіріп бөлеп жатқан халық Роза Рымбаева өнерінің шыңына жеткенде сүрінді деген пікірлер де жазылуда. Алайда Роза Қуаныш қызы мұнда тұрған еш өрескелдік жоқ дейді. Керісінше режиссерлер ұлттық тағамды насихаттайтын клипке түсуге шақырған соң келістім деп отыр. Бір ғана сөз сол қазы қарта жая дегенді айтып берсеңіз, әйелдің даусы керек, оның үшінде белгілі ана болу керек, белгілі әйел болу керек дегеннен кейін қатысып бердім. Өрерменнің қазір көпшілігі соны қызықтап жатыр деп естідім. Халықтың көңілінен шығу ол мүмкін емес қой. Ол мүмкін емес. Бұл бешбармақты мақтау үшін басқа ұлттың өкілдері өздері клип түсіріп, өздері рэп жазып, өздері соны мақтап жатқан кезде біз неге сыртта қалуымыз керек?